жаңы жылға алынған азықтарыңыздардың бары түгеніп қалса керек дегелі. Ал емес жаңы жылды ұтырлай қонық тозып жатқан болсаңыздар, дастаркондың көркін емне ашады, жаңа емне пайдалу деп жатсаңыздар, албетте бұл құрғатылған жер жеміштер. Ұшыл құрғатылған жер жеміштердің басын азыр толық білпергенге әрекет қылауыз. Андемесе, біз бағаларын толық білпірелі. Бұл өзіңіздер білгендей, ашқа вақтын дәнектері. Ашқа вақтын дәнектері бұл 300 сом тұрады. Ал әмі өзгөчі, біраз башқа жақтан келгендердікі, бұл 500. Бұл болса жаңғақтың маңызы. Жаңғақтың маңызы бұл болса көрінші біздің Қырғызстандық әлекен. Бұлардықы болса 400 сом, 500 сомға чейін кетеді. Бұл болса алма, құрғатылған алмалар. Бұлардың басы арғандай олып, негізі кейбірі болса, аябағанда ішіне дағы башқа құрғатылған жер жеміштер қосылады, алар болса 180-200-250-ге чейін жетеді. Ал еме бұл бір ғана алманың так өзі құрғатылғаны бұл 100 сом. Андан сыртқары құрғатылған өріктер. Құрғатылған өріктердің негізі шынында аябағандай пайдалы дағы, анан дастаркондың шынында баяғы көркін ашқанға аябағандай жардам береді. Емнеге дегенде қызыл-тазыл болып, жақшына қай көрінеді да. Бұлардың басы, әрбір өнің қарғандай, мысалы, 500, 400, 300, 300, алымен бұл 350. Бұлардың бары тен, ешқандай башқа жақтықы емес, бұлардың бары Қырғызстандықы Баткенден келген ұшылардың бары. Бұл да олса, ең соның болса керек. Анан ең қызықтың нерсе, бұл мағада жақты. Мен шында қолымменен қармасамда тұр емес болып қат. Бұл жақта мұна атайын қармақшылар бар екен. Мұна ұшындай Баткенде атайын жазалып келген ішінде мейіс бар екен. Бұл құрғатылған өріктің ортасында анан жаңғақтың маңызы екен. Бұл дайырдалған анан сұрты ішіне балға чыланып жазалған екен. Аябағандай пайдалып екен дейсі олыққа. Чында дастар қонғадыры жақшы екен, мен чында бірінші жол көрі отырам. Бұл болса 250-ден екен. Бұл болса біз білген әле өріктердің жаңғақтары. Бұлардың шынында аябағанда түрлері көп екен. Мен әзір жаңғанекі қолым тұрған, қармап тұрған жақ болса, Ирандан келген екен. Бұл 400, бұл болса 500. Анан өзіңіздер білсеңіздер керек, көп жақтырса керек, кешу деген бұл жаңғақтың дағы бір түрі. Бұл аябағандай қымбат болып есептелінеді, бірақ бұл 500 сомнан екен. Андан сыртқары мейістер, бұлардың басы 450, 300, 350 болып кетеді. Андан сыртқары фисташка, аябағандай жақшы көрем, шынында мен. Фисташкалардың басы арғандай, бұларды қыдағы, бұл Ирактан келген. Бұл болса миндаль. Миндальдің басы 350, фундук, фундуктың басы 500. Жана Турциядан, Турцияның фисташкасы бұл 400 сомды. Жана маңыздар, жаңғақтың маңыздары 350, 400, 500. Ал емі ұшының чағылбағандары, өзіңіздер байқап тұрсаңыздар керек, менің өзімнің қолымандағы чоң болып тұрады болса керек, бұл болса 500 сомдық чоң жаңғақтар. Аның жанында орта ойыншысы біраз, бұлар 400 сомдың. Аның әле, ең әле кішінекейі бұл 250-дің. Әм, кішіне бағалар түшет, жол болса, өз үші мүмкін албетті. Бұл болса, Австралияның жаңғағы, бұлдағы өзгөчө жаңғақтардың бірі, бұлардықы болса, 800-дің. Мұна, емі қолында ең өзгөчө жаңғақтардың бірі. Бұл болса, Бразилияның жаңғағы. Мен қолымда қармалып тұрғаны 1 килограмм тақдана. Мен ұшыл жаңғақты болса, жақындарым менен дам татайын деп азыр алғаны шашылып баратам. Ал емес, сіздер болса қапчығыңыздарға, жараша қапчығыңыздарға туралап сода қылсаңыздар болады. Мен болса кеттім, мұны болса алғаны.